сәлеметсіздер ма? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы аналитикалық химияға кіріспе. Сабағымыздың мақсаты аналитикалық химия пәні және әдістерін аналитикалық реакцияларды танып білу. Аналитикалық химияның тәжірибелік мақсаты заттардың немесе олардың қоспаларының құрамын анықтау. Сол себептен химиялық талдау қойылатын мақсаттарына байланысты сапалық және сандық болып екі топқа бөлінеді. Сапалық талдаудың негізгі мақсаты зерттелетін заттың сапалық құрамын анықтау, яғни заттың қандай бөлшектерден тұратындығын табу. Сандық талдаудың негізгі мақсаты зерттелетін заттың құрамындағы компоненттердің массалық үлес немесе грамм мөлшерін анықтау. Аналитикалық химия затты талдау әдістері, заттардың химиялық құрамы және олардың химиялық құрылымының анықтау әдістері және принциптері туралы ғылым. Аналитикалық химияның міндеттеріне келетін болсақ, талдау әдістерін қолдану шегін анықтау, түрлі заттардың құрамын анықтау, түрлі заттардың құрамын анықтау әдістемелерін жетілдіру, жаңа әдістемелер ұсыну болып табылады. Аналитикалық химияның теориялық негізін жаратылыстанудың іргелі заттардан құрайды. Заттар массасы және энергияның сақталу заңы, зат құрамының тұрақтылығы, әрекеттесуші массалар және эквиваленттер және Дмитрий Иванович Менделеевтің периодтық заңы және тағы басқа. Талдау түрлеріне келетін болсақ, техникалық талдау. Талданылатын объектілер, рудалар, металдар, техникалық шикізаттар, ауыл шаруашылық талдау, жер қыртыстары, тыңайтқыштар, су, ауа тағы басқа, тағамдық талдау, азық-түлік талдау, биохимиялық талдау, қан, зәр, санитарлы химиялық талдау, ауа, су, жер қыртыстары, ортаның ластанған объектілері. Токсикологиялық талдау өсімдік және жануарлар объектілері, сот химиялық талдау бөліну адамдар мүшелері, ал фармацевтикалық талдау дегеніміз ол дәрі-дәрмектік шикізаттар, препараттар, яғни талданылатын объектілер. Химиялық талдау орындау үшін қосылыстың немесе оны құрайтын бөлшектердің ерекше көзге түсетін химиялық немесе физикалық қасиеттер болу тиіс. Оны аналитикалық қасиеттер деп атайды. Қосылыстың аналитикалық қасиеттері қиын еритін қосылыстар тұнбасының түзілуі, газдың бөлінуі, зерттеліп отырған ерітінді түсінің өзгеруі, жалын түсінің өзгеруі және тағы басқа. Оның сапасын және сандық үлесін анықтауға мүмкіндік береді. Ал осы қасиеттерді көрсететін реакциялар аналитикалық реакциялар деп аталады. Кез келген ионның аналитикалық қасиеттерін көрсететін химиялық реактивті реагент деп атайды. Реагенттің әсерінен белгілі бір аналитикалық сигнал пайда болады. Аналитикалық сигнал дегеніміз тұнбаның түсті қосылыстардың түзілуі, газын бөлінуі, жалынды өзіне тән түске бояуы және тағы басқа. Аналитикалық сигнал қосылыстардың сапалық және сандық құрамы туралы мәлімет береді. Аналитикалық реакциялар бір реагент бірнеше иондармен әрекеттесетін реакцияларды ортақ реакция деп атайды. Әр түрлі реагенттердің тек бір ғана ионның түрімен характерлі, яғни өзіне тән қосылыстар түзілу реакцияларын жеке реакция деп атайды. Сапалық талдауда қолданылатын химиялық реакциялар келесі талаптарға сай болуы қажет. Тез немесе лезде өту керек. Тәжірибеде қайтымсыз болу керек, сыртқы эффект болу қажет, арнайылығымен және жоғарғы сезгіштігімен ерекшеленуі қажет. Белгілі жағдайда аналитикалық сигнал бере алатын иондардың санына байланысты аналитикалық реакциялар және реагенттер бөлінеді. Топ немесе топтық, арнайы, селективті, сезімтал, яғни сезгіш. Ортаның нақты жағдайында орындалатын ортақ реакциялар топ реакциялар, ал пайдаланылатын реагенттер топ реагенті болып табылады. Топ реагенті деп жүйелі талдау барысында күлделі қоспадан катиондары бір-бірлеп ашпай сол катиондардың барлығында бірдей әсер ететін және сол алқалы бірнеше катиондарды бірден ашуға мүмкіндік беретін реагенттерді айтады. Топ реагенттеріне қойылатын шарттар. Бірінші шарт – топ реагенті ерітіндідегі катиондарды толығымен тұнбаға түсіруі қажет. Екінші шарт – алынған тұнба оны зерттеу үшін қышқыл ерітіндісінде еріген жүн. Үшінші шарт – топ реагентінің артық қосылған мөлшері ерітіндідегі қалған басқа катиондарды ашуға кедергі келтірмеуі қажет.
тек бір ионға немесе қосылысқа тән аналитикалық сигнал беріп жетін реакцияның өзіне тән арнайы реакция деп атайды. Селективті реакция дегеніміз тек шектеулі иондармен ғана аналитикалық сигнал беріп жетін реакциялар. Түзілген зат өте нашар еретін болса, онда ол анықталатын ионның концентрациясы өте аз болса да тұнбаға түседі. Оны сезімтал реакциялар деп атаймыз. Катиондар мен аниондарды талдау қолданылатын амалына қарай бөлшекті талдау және жүйелі талдау болып бөлінеді. Бөлшекті талдау деп, анықталайын деп отырған катионды зерттеп отырған ертіндінің бір бөлігінен ертіндідегі басқа катиондардың бар жоғын қарамастан арнайы реакцияның көмегімен анықтайтын әдісті айтады. Жүйелі талдау деп, жүйелі талдау бір шама қиындау, бірақ та жан-жақты ол иондарды аналитикалық топтарға бөлуге негізделген. Зерттелетін ертіндіде көбінесе бірнеше иондар болады, олар бір-бірмен ұқсас реакцияға түседі. Сапалық талдау зерттелетін заттың сапалық құрамын анықтай отырып, мынандай әдістерге бөлінеді: химиялық әдіс, инструменталдық әдіс, физикалық әдіс, физика-химиялық әдіс және биологиялық әдіс. Химиялық талдау әдіс дегеніміз химиялық реакцияларға негізделіп жүргізіледі. Химиялық реакциялардың нәтижесінде пайда болған аналитикалық сигналды көзбен шолып байқайды. Физикалық әдістерде талдау химиялық реакцияларсыз жүреді. Бұл әдіс заттардың физикалық қасиеттеріне негізделген. Физика-химиялық әдістерде талдау химиялық немесе электрохимиялық реакцияларын көмегімен жүреді. Бұл реакциялардың нәтижесінде жүйенің физикалық қасиеттері өзгереді. Осы өзгерістің әр түрлі аспаптарын көмегімен анықтайды. Биологиялық әдістер әлі көп қолданылмайды, бірақ бұл әдістер дәрі-дәрмек шикізаттарды талдау үшін, атап айтқанда дәрі-дәрмектің әр түрлі препараттарының биологиялық активтілігін анықтау үшін қолданылады. Химиялық реакциялардың орындалу тәсілдеріне байланысты талдаудың мына түрлерін ажыратады: құрғақ түрінде талдау және ерінді түрінде талдау. Құрғақ түрінде талдаудың қатты заттармен жүргізеді. Ол көбінесе тек алғашқы мәлімет алуға ғана қолданылады. Бұл тәсілдің екі түрі бар. Біріншісі витротехникалық жолмен зерттеу. Бұл кезде зерттелетін заттың жанарғы отынды қыздырады. Оған от жалының түссіз бөлігін боянуы жатады. Мысалы, натрий тұздары жалының түссіз бөлігін сары түске, барит тұздары жасыл түске, калий тұздары сияқ көк түске бояйды. Екінші түрі ұнтақтау әдісі. Бұл әдісті 1898 жылы Флавинский ұсынған. Реакциялардың жүргізу техникасы. Иондарды табуда әртүрлі әдістер қолданылады. Микрокристаллоскопиялық талдау, тамшылық талдау және физикалық талдау болып қолданылады. Микрокристаллоскопиялық реакцияны орындау. Микрокристаллоскопиялық әдісте микроскоп қолданылады. Түзілген кристалдардың кескінін микроскоппен бақылайды. Тамшылық реакцияны орындау. Тамшылық әдісті Тананаев ұсынған 1920 жылы. Зерттелетін заттың массасына, ерітіндінің көлеміне және аналитикалық реакцияларды жүргізу техникасына байланысты сапалық талдау әдістері былайша бөлінеді. Назар аударыңыздар. Бақылау сұрақтары. Аналитикалық химия пәнінің негізгі мақсаты. Аналитикалық реакциялар нешеге бөлінеді? Жеке реакциялар дегеніміз қандай реакциялар? Бөлшектік талдау дегеніміз не? Топ реагенттерінің қойылатын шарттарды атаңыз. Аналитикалық сигнал дегеніміз қандай сигналдар? Рефлексия. Бүгінгі сабағымыздан не білдім, не үйрендім, нені толық түсінбедім, немен жұмысты жалғастыру қажет. Осы кестені толтыра отырып, сабағымызды аяқтайық. Назарларыңызға рахмет.